Арнама қош келдіңіздер. Ет пен картоп қосылған бәліш дайындаймыз. Қамыры үгілмелі, өте дәмді болады, дәмі тіл үйреді. Менімен бірге болыңыздар, ал онда бастайық. Алдымен қамырын елеп алайық. Жұмыртқаға жыл айранды қосамыз. Тұз, сода араластырамыз. Жібітілген сары майды қосып, илеуіштен өткен ұнды сеуіп, жұмсақ қамыр илейміз. Жарты сағаттай қамырымызды демалдырып қояйық, оған дейін салмасын дайындай бастаймыз. Тартылған етке майдалап туралған құйрық майды қосамыз. Егер құйрық майды ұнатпай жатсаңыздар, 1-2 қасық сұйық май қосып жіберіңіз. Пияз бен картопты кубиктеп майдалап турап қосамыз. Дәміне қарай, ұнтақталған қара бұрыш пен тұз саламыз. Енді жақсылап тұрып араластырыңыз. Қамырды екіге бөлеміз. Бөлгенде біреуін үлкен, біреуін кішкентай қылып бөліңіз. Үлкенін астына жаямыз. Енді қамырдың екінші бөлігін жаямыз. Қамырдың үлкен жайылған астыңғы бөлігіне салмамызды саламыз. Қамырдың екінші бөлігін үстіне жабамыз да, әдемілеп шеттерін қыстырып, біркелкі қылып өріп, жабыстырып шығамыз. Бетіне жұмыртқаның сарысын жағып шығыңыз және үстінен күнжітті себіңіз. Ортасынан кішігірім тесік жасап қойыңыз. Енді алдын ала қызып тұрған пешке 180 градусқа 35-40 минутқа жібереміз. Беті қызарып, дәмі тіл үйретін дәмді ет пен картоп қосылған бәлішіміз дайын болды. Міндетті түрде жасап көрулеріңізге кеңес беремін, ал егер бейне ұнап жатса, тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Астарыңыз дәмді болсын.